Бұл гранитті плиталар 2010 жылы қаланған болатын. Алайда тозығы жетпей жатып, жаңаланған тақташалар енді желіммен емес, талапқа сәйкес жатсырылады екен. Бизнестің әлеуметтік жауапкершілік аясында ұлы жеңістің 65 жылдығына бой көтерген кешенде 7 жылда түсіп қалған әріптер, 5 жұлдыз сынған плиталар алмастырылған еді. Қала бюджеті толықмай, әйтеуір кешеннің артқы бетіне де гранитті плиталар жапсырылмақ. Мердігер мемориалдағы жұмысты мамырдың 7-сіне дейін аяқтауы тиіс. Бұл зат істелу керек қой, бірақ сапасы жақсы жағдайда жасалынса деп ойлаймын. Бірінші халықтың жағдайын ойлау керек. Ол баста істегенде сапалығып жақсылап жасамайды ма? Бұл зат жасағанша халыққа көмек жасап, басқалай көмек болса деп ойлаймын. Сырдария тасып отыр, онда соны жасамайды ма? Халықтың жағдайын істемей ма? Тасып отқан суды тоқтатпай ма? Мемориал өзара бір композицияға жиналған ескерткіштерден тұрады. Көп жылдар бұрын салынған және толығымен жөнделген мәңгілік алау ескерткішінен басталады. Ары қарай композицияны 140 мыңнан астам есім жазылған жан-жағындағы тақташалардың көлемі 200 метр болатын даңқ аллеясы жалғастырады. Мұнда оңтүстіктен майданға кеткен барлық жауынгердің есімі тасқа қашалып жазылған. Сол боздақтардың тең жартысы Ұлы Отан соғысынан қайтып оралмады. Бұл идеяны сол кездегі облыс әкімі Асқар Мырзахметов ұсынғанда, облыстың барлық кәсіпкерлері қолдап, жалпы құны 220 миллион теңге болатын ескерткіштің құрылысына ақша бөлген еді. Всегда каждый год у нас традиция ходить сюда на Аллею Славы. И спасибо тем, кто создал это уникальное сооружение. Айта кететін жайт, қалалық ардагерлер кеңесінің берген мәліметіне сүйенсек, бұйырса Шымкентте 100-ден астам соғыс ардагері жеңістің 72-ші көктемін қарсы алады. Ал бұл тұста біздің тілегіміз бір. Бейбіт өмір сыйлаған батыр аталарымыз бен аналарымыз аман болсын. Олардың өмірлік жолы біз үшін үлгі өнеге.